Қараңыздар, Шымкенттен Астанаға дейін күніне 5 бірдей пойыз қатынайды. Енді соған билет іздеп отырмын. Өкінішке қарай бірде бір пойызға бүгінде, ертеңде, одан әр күнде, жақын арада бір аптада билет жоқ. Шымкенттің вокзалына келдік. Бәлкім табылып қалар. Көрейік ішке қарай барып. Билет сұрап едік, кассир егделеу тартқан бөгді әйелге саусағының ұшымен ғана ымдап жөн сілтеді. Ал бұл кісі бізді қуана қарсы алып, 4 сағаттан кейін жүретін пойызға отырғызатынын айтты. Сонда... Апа, кассадағы билеттерін бәрін сонда сіз алдыңыз ба? Билет түсінбейсің. Бір ремонттан шыққан вагон, ол Астанаға бар, оны қосады. Сол пустой болған екен ағадырмыз. Мамыса, орын жоқ, атымен орын жоқ. Бұл шаруа мен 25 жыл айналсамын дегендіктен апама сенді, қалуының сенетін серігі кәдімгі жол серік. 10 000 ба? 10 000 үшін бересіндер. Өзіне проводит проверить. Ылғи билет жоқта сізге хабарласса болады ғой, тауып бересіз. Бұл ханым кетіп еді, басқасы келді. Сөйтсек, бұл қанат есімді Шымкентке танымал алып сатар екен. Сайтта да, кассада да жоқ билетті тауып береді, тек 16 000 теңге санап беру керек. 16 000 қымбат қой? Бұлай алып тұрмыз, бұлай алып тұрмыз, 12-ден беріңіздер. Ондай болмайды екен, бағасын өзі. Қанша болады екен? 5 комиссия 11 294 теңге болып тұр. Бұл лист ажданияда тұрған ол, біреудің атына сізге аударады ғой. Бұл билет қаз бронда тұр, е? Бізге бере саласыз. Біреудің атында тұрды ғой. Оны алады да, өткізет, сөйтетті сіздің фамилияңызға жазады оны. Ал жаңағы апам мен барсам, любой жерде түсіркету мүмкін ба білмеймін? Без билет қой, енді жаңағы ремонт кетіп қалған ғой. Ол кезде Шымкентте вообще ұмытпайтын боласыз ғой. Бар құпияны айтып тұрған жігіттің қызметтік киімінен ақ вокзал қызметкер екенін аңғардық. Алыпсатар қанат қасында екеуі жоқ билетті тауып, бағасын аспандатып әбден саудаласты. Жолаушыда амал жоқ, жол жүру керек. Құжатымды бердім. Міне, билет әкеп берді қолыма. 10 744 теңге тұратын билетті 16 000 теңгеге сатты. Ешқандай сайтта ешқайда жоқ билет міне табыла қойды. Міне, қара халықтың қалтасын осылай қағып алады бұлар. Қалта қалың болса, ұшақта дайын емес пе? Қанша ұзақ жүрсе де арзандау болғасын пойызға жүгінеді. Ал алыпсатарлардың істеп жүргені мынау, сонда қытыжы деген мекеме көрмей ме мұны? 2019 жылдан бері бізде қазір мына электронды түрде осындай мобис деген системаны енгізген болатынбыз, яғни алыпсатарлардың алдын алу мақсатында алыпсатарлардың жолын кесіп тастау үшін. Мәди Мұхамедқалиді Шымкенттегі бар билетті жоқ, арзан билетті қымбат қылған сыйқыршылармен таныстырып ек. Бұл жерде мысалы аты жөндері бар ма мысалы бұлардың? Есімдері бар. Солардың бәрін бізге берсеңіз, біз әрине айтып тұрмын ғой, нөлдік төзімдік деген бар. Біз ол тұрғыда бұларды міндетті түрде жұмыстан шығарамыз. Сіздерге қатысты адам тұрмыстан шығарасыздар, ал мынау алыпсатарлар ше вокзалда емін еркін кіріп шығып жүрген, оларға қандай шара қолданды? Ондай заңсыз әрекетке бармауларын сұраймыз. Бізде мысалы ревизорлар бар өзіміздің, және кімдер бар, көліктегі транспортный полициялар бар. Темір жолдан тұп-тура парламентке келген депутат Геннадий Шиповскихтің бұған айтар өз уәжі бар. Темір жол енді бойындағы полицияны ол жерде айту екі талай, егер де ол жақтағы полиция менің ойымша жақсы жұмыс істесе, бұл мәселе бұрын соң болмас еді. Менің жауабым солай. Ал еліміздің үшінші мегаполисінің сапар жайын жайлаған алыпсатарларды түбірімен жою керек деді. Қаншама біздің халқымыз ертең жаздың күні жан жаққа барады, сондықтан да осындай мәселе бар екен. Мен де өзіңізден қарай естіп отырмын ауыстырғанда. Өсек ретінде болды, иә осындай бар мәселелер, депутат сауалды да талап ететін мәселе сияқты деп мен ойлаймын. Осы аптада еліміздің көлік прокуратурасы темір жолда жүру құнын төмендетеміз деп сүйінші сұраған. Оған қарапайым халықтан бұрын ұрты майланған алыпсатарлар қуанған шығар. Өйткені қысылған жолаушы алыпсатар айтқан ақшаны төлеп пойызға отырады. Бұлар билет дефицитін қолдан жасап отырса, қарапайым жолаушыда басқа амал бар ма? Ақбөпе Тәңірберген, Айна